Үздіксіз қозғалыс, тоқтаусыз уақыт, толассыз ақпарат. Жаңалықтарды сараптай білу маңызды. Біз еліміздегі және әлемдегі оқиғалардан, қоғамдық және әлеуметтік мәселелерден жан-жақты ақпарат жинап, деректер ұсынамыз. Аптаның ең негізгі жаңалықтарын Ұлттық арнамен түйіндеңіз. Оқиғалар мен процестерді апта сайын Ұлттық арнада таразыға салайық. Әр жексенбі 20:00-де. Қазақстан аптасы. Жайна Исламбекпен.